Ахмет Байтұрсынұлының туғанына 150 жыл. Биыл ЮНЕСКО деңгейінде атап өтілетін мерейтойы қарсаңында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Торғай өңіріне арнайы барады. Президент ұлт ұстазын ұлықтауға арналған іс-шараларға 5 қыркүйекте қатысуды жоспарлаған. Мерейтой аясында Ақкөлде Ахмет Байтұрсынұлының ата-анасы жатқан кесенеге топырақ салу рәсімі өтеді. Ұлт ұстазының кіндік қаны тамған орында музей үйі және Торғайда Ахмет Байтұрсынұлы мен Міржақып Дулатұлының жаңа ескерткіш ашылады. Айтулы күнді атап өту барысында еліміздің оқу орындарында ғылыми практикалық конференциялар мен түрлі іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Алаш қайраткерінің таңдамалы еңбектерін орыс, ағылшын және түрік тілдеріне аудару. Ғылыми еңбектерінің толық жинағының 12 томдығын баспадан шығарып, ғылыми айналымға енгізу бойынша зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Халықаралық деңгейдегі іс-шараларға келсек, Түрксой аясында отандық және шетелдік зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен Стамбул қаласында дөңгелек үстел мен фото көрме ұйымдастыру көзделген. Ал шара ЮНЕСКО ұйымының штаб-пәтері орналасқан Париж қаласында қорытындыланады. Қазақта бір әдемі сөз бар. Өлі разы болмай, тірі байымайды дейді. Президентіміз Торғай жұртына да барып тау өтетіні жұртшылық көңілінен шыққан бір дөп дүние деп түсінемін. Ахмет Байтұрсынұлының айналасымен таныту және ол кісілер аманаттап кеткен жерімізге, дәстүрімізге, ұлттық ғылымымызға адалдықпен қызмет ету бүгінгілердің перзенттік парызы. Ахмет Байтұрсынұлы түркі жұрты ғана емес, америкалық ғалымдар да мойындаған тұлға.